Қала әкімі Асылбек Шаменов Қосшоңырау және Қараултөбе ауылдық округтерінде болып халықпен кездесті. Бұған дейін атқарылған жұмыстарға есеп беріп, көпшіліктің көкейінде жүрген мәселелерге құлақ тұрды. Қосшоңырау ауылдық округіне Абай және Досан ауылдары қарайды. Бұл елді мекендердің негізгі тіршілігі мал және егін шаруашылығы. Ата кәсіппен күнелтіп отырған ағайын аяқсудан тапшылық көріп келеді. Жайылымға су шықпағасын оратын шөп жоқ, шөл деген мал балшыққа батып өліп жатыр дейді. Аяқсу деген мәселе малдардың көбісі қырылды. Мында көрші көлемдеріміз куә. Мен 5 бірдей күн көріп отырған жылқымыз барды да су іздеп жүріп, сол орға түсіп, олар өліп, сиырлар олар батпаққа баттында Қаралтөбенің батпағына көрші сапқоздан. Соны мен ада болып отырмыз. Еді келіп, газ жоқ, отын жоқ. Былай қарай отын алайын десең әкеп тұрған. Оған іштірап салып, оны құнын төлейміз. Енді отын да келмей қалды. Енді оған не тамыз қыламыз, көмір әлі жоқ. Қызылорда облысының әлі көмір келген жоқ. Бұл аяқ суға байланысты, қазір біздің осы мамандар нелер бүгінгі болып жатқан, өткен жылда да болды, биылда да сол қайталанып жатыр. Соған байланысты біз енді республикалық бюджеттен скважиналарды алған болатынбыз. 31 скважинаны тартып іздеп, осы жақта екеуі құрылды. Екеуі сөйтіп енді ретімен шешіп жатыр. Бірақ енді бұл да табиғат алдағы уақытта молшылыққа әкелетін шығар. Соған байланысты мына мамандар да осы егіндікке суды жеткізіп беру бір бағыты, халыққа, елге өзінің аяқ судың мәселесін де осыны реттеп жатыр. Аяқ су мәселесін шешу мақсатында каналдарды тазалау жұмыстары да қолға алынған. 4 канал бар. 4 каналда барлығын осы бий тазалап, Абайда көгілдір отын мәселесі де өзекті. Қала іргесіндегі ауыл халқы әлі күнге дейін от жағып, күл шығарып жүр. Кездесуде көтерілген негізгі проблеманың бірі осы. Асылбек Шаменов газдандыру жұмыстарының жобасы мен құжаттар әзірленіп, мемлекеттік сараптама қорытындысы алынғанын айтты. Енді құрылыс жұмыстарын жүргізу үшін қаражат қажет. Үкіметте бюджетті нақтылау болады. Жылдың басында бекітіледі. Одан кейін экономия шыққаннан кейін сол ақшаны тағы бағыттайды. Осында қосымша жобаларға не бар. Бұл енді нақтылау бізде сентябрьдің аяғы деп үкімет айтып жатыр. Соған біздегі ұсынып жатыр. Сол кезде айтып жатқан сол ғой. Министрліктен айтты, осы хотя бы биылдыққа шамалы бастауға жұмыс берсе бізге де ол оңай болар еді. Қазір шамалы ақшамызды алып бастасақ, оның әрине тәртібі тендер болады. Оның бәрін мердігер де анықтайды. Оның өзі біраз уақыт еді. Мына газ құрылысының жұмысы болып, жер асты жұмыстар ғой. Жаңағы көшелеріміздің бәрін трубаларымыз алып салып, мысалы мезгілді ғой, барлық мезгілде жасауға мүмкіншілік бар. Біз сондай өзіміздің жоспарымыз. Енді тиісті министрлік бізді қабылдап отыр, мақұлдап отыр. Осыған енді әрі қарай бізден шын мәнісінде бізге де байланысты. Әрі қарай жүгіріп кездесуде мұнан бөлек Досан ауылына медициналық амбулатория салу, Абайдағы білім ошағына күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізу, заңсыз карьерлерді тоқтату секілді бірқатар мәселе көтерілді. Ал қараултөбеліктер қала әкіміне бұған дейін мәдениет үйінің жоқтығын айтқан болатын. Енді міне бұл проблема шешімін тапты. Ауылда 150 орындық клубтың құрылысы басталды. Асылбек Шаменов мердігер мекеме өкіліне құрылыс жұмыстарын уақытылы әрі сапалы аяқтауды тапсырды. Дұрыс график бекітіледі. Бірақ сіздер құрылысшылар сіздердің алдында уақытта тығыз болмау үшін осында алдын ала жұмыстарды үлгертіп қойсаңыздар, сосын жылуын кіргіземіз, сосын ішкі жаңағы қазан айында ішкі жұмыстарды жүргізе береміз. Вот сөйтіп жұмыс істеу керек. Қазір енді қарап отырмын, әлі екінші этажда сіздер келе жатырсыздар. Олай емес, график бойынша маған көрсетіңізші. Солай ма? График бойынша? Солай ма? Параллельно. Сондықтан бұл деген жұмысты жылдамдату керек. Сізге тапсырма, тезірек осыны бітіріңіз. Тұрғындар кездесуде балаларға арналған спорттық үйірмелер мен әлеуметтік дүкен ашылса деген ұсынысын жеткізді. Бұл жұмыстар жергілікті кәсіпкерлердің демеушілігі мен шешімін таппақ. Әкімдер Жолтаев, Рамазан Жүсіпбек, Санжар Мансұр, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.